Атырау облысының Құрманғазы ауданында Шортанбай деген ауыл жатыр. Осында 1936 жылы салынған балық өңдейтін зауыт бар. Сол жылдары кәсіптің көзін тапқан олар енді байлықтың өзін табамыз деп ойлаған жоқ. Зауытта 2000 жылға дейін балықтың 10 түрі дайындалса, соңғы жылдары өнім түрі 4 есеге көбейген. Тиісінше жұмыс орны да көбейді. Мыңнан астам тұрғыны бар ауыл азаматтары қазір осы өндіріс орнында тұрақты еңбек етіп жүр. Тынысымен Батырбек Қуандылы танысты. Өндіріс орны жылына 4000 тонна балық аулап өндіреді. Оның қол астында 5 кеме, кемеге тіркелген 13 жүк тасығыш су көлігі, сондай-ақ 100-ден астам қайық бар. Мұнда түрлі қызмет атқаратын 5 жабық және 1 ашық цех жұмыс жасайды. 140-тан адам еңбек етеді. Осы ауылдың жаңағы тұрғындары. Енді жазғы науқанда 280-ге дейін жұмысшыларымыз болады. Қазіргі енді жоспарымыз 1800 тонна балық қабылдап, соны өңдеп шығарамыз деп жоспарлағанбыз. Балық зауытының өніміне сұраныс жоғары. Балық өнімдері еліміздің өзге өңірлерінен бөлек Ресей, Украина және Грузия секілді шет елдерге де экспортталады. Александр Курдыбайлы жүк көлігімен тауар тасымалдайды. Оның бұл кәсіпорынмен жұмыс жасағанына 10 жылдың жүзі болды. Ол 20 тонна балық өнімін әр сайын тұрақты түрде сатушыларына жеткізіп отыруды әдетке айналдырған. Мы приехали с Петропавловска. Мен Петропавл қаласынан келдім. Менің бұл кәсіпорынға бірінші рет келуім емес. Зауыттың өнімі өте сапалы. Біз тек осы мекемемен жұмыс жасаймыз. Қажырлы еңбектің жемісін көрген басшылық мұнымен шектелмек емес. Осы жылы алғаш рет теңізден лимит алып, үкімет балық аулауға рұқсатын берді. Соған сай олар өнім түрлерін арттырып, жұмысшылар санын көбейтіп, өндіріс орнын заманауи техникалармен жабдықтауды көздеп отыр. Сөйтіп, Еуропа нарығына жол салмақ. Атыраудан Батырбек Қуандықұлы, Өнербек Жаңабаев, Қазақстан ұлттық телеарнасы.